Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін сіздерге атақты Монғолиядан шыққан қазақ ғалымы, түркітанушы Бәлзхан Бұғатұлы жайлы видео жасайтын боламыз. Бәлзхан Бұғатұлы белгілі тіл ғалымы, атақты түрік-моңғол зерттеушісі, тұңғыштардың тұңғышы, біртуар ірі дара тұлға, озық түркітанушы ғалым. Бәлзхан тек тілтану саласында қызметті атқарды. Егер Бәлзхан әдебиетке келсе де озат болушы еді. Бірақ бұл Бәлзханның әдебиетке қызмет етпеді деген сөз емес. Бәлзхан бір қыдыру уақыт Улан-Батор қаласында әрі аудармашы, әрі директор болып жұмыс жасады. Бәлзханның жалпы қай салада болсын керемет толыққан информациялар болған. Бұл Бәлзханның көп оқытындығының, үрдіссіз ізденісінің нәтижесі деп қарауға болады. Бәлзхан жас сайын кедейшіліктің тауқыметін тартып өсті. Бәлзхан Монғолия мемлекеттік университетіне, соның ішінде моңғол тіл факультетіне ілесіп, тұңғыш қазақ азаматы осы Бәлзхан еді. Бәлзханның Монғолия мемлекеттік университетін тәмамдағаннан кейінгі негізгі арманы сол аталмыш мектепке ұстаз болу еді. Алайда Бәлзхан университет тәмамдаған жылы мектепте орын болмай қалды. Алғаш Улан-Баторда қазақ радиосы орнағанда ең алғашқы есті орда моңғол тілінен аударма жасаушыда Бәлзхан болды. Бір аптада 2 рет 20 минуттың хабар тарататын штатты. Бәлзхан ары жазу арқылы бір аптада 5 рет 30 минуттан жүргізетін қылып ұлғайтты. Бәлзхан алғаш қазақша моңғолша сөз құрастырған кезде Улан-Батор қаласында қазақ тіліндегі баспа да болмақты. Ол кезде бай бесікте шағын баспа болған. Бірақ 30 мың сөзді басып шығаруға бұл шағын баспаның шамасы келмейтін еді. Бұл кезде қазақ тіліндегі оқулықтарды Алматы қаласында басып шығарады екен. Бәлзхан осы баспадан сөздігін шығару үшін 2 жыл қатарынан талдықта да нәтиже бермепті. Содан ақыры талпынып жүріп, Алматыдан 3-ші жыл сөздігін көп тиражбен бастырып шығарыпты. Ал осы басылғаннан кейін бұл сөзді қайталанып басылмады да, осындай сөзді құрастырған тағы да ешкім болмады. Мұнда айта кетер тағы бір жайт, бай бесік қазақтарының моңғол тілге шорқақтығы. Сол мәселені шешу үшін бай бесіктің жалпы білім беретін мектептеріне көп данамен басып тарататын болса, нұр үстіне нұр болар еді. Мәселені шешудің бір амалы болар еді. Бәлзханның өміріндегі ең бір келеңсіз жайт Монғолия ғылым академиясына жұмыстан шығып қалу еді. Әрине оның белді себебі бар еді. Бәлзхан ғылым академиясында қазақ-моңғол тілдерінің шығу тегі бір екенін, яғни қазақтан моңғол тілі шыққанын дәлелдемекке тырысты. Дәлелдеді де, бұл жайт халқы қайындарға ұнамады. Бәлзханның Нұрбек деген ұлы бар болатын. Яғ әуе компаниясында қызмет істейтін. Монғолия мемлекеті 90-шы жылдары ақш-тан Боинг ұшағын сатып алғанда, сол ұшақтың алғашқы рейсін Алматыға ұшуға әсер еткен кісі де осы Бәлзхан еді. Қазақтың қара шаңырағын атамекенге алып ұшқанда осы Бәлзхан еді. Моңғолдың құпия шежіресін тұңғыш рет қазақ тіліне аударғанда аудармашылардың тобының ішінде де Бәлзхан болған. Алғаш Монғолия ғылым академиясында жоғары оқу орындарында оқытылатын оқулық құрастыратын құраманың ішінде де Бәлзхан болған. Бұл жағдайлар Бәлзханның ғылым саласындағы жоғары білетін, беделін элитикалық білім дәрежесін жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Сөз соңында Бәлзхан ұлтжанды, ұлтын сүйген абзал азамат болғанын, білетіні көп білдір, өмірінде сандаған рухани құндылықтарды жасаған абзал тұлға болғанын, тек тіл саласы ғана емес, қай салаға барса да классикалық деңгейде жұмыс жасай алатындығын дәлелдеген ғалым. Каналға тіркеліп, видеоны лайк баса кетіңіз. Қандай видео қалайтыныңызды төмендегі комментарияға жазып қалдырыңыз. Әзірге осы, келесі кездескенше сау саламат болыңыз.